Армысыз ағайын, арнада ашық әңгіме. Хабарымыздың бүгінгі қонағы саясаткер, журналист, суретші, Амалбукс баспасының жетекшісі Бақытжан Бұқарбай. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Айыртау асқан үркін көш атты кітабыңызбен, Лаястың аудармасымен таныспыз. Жалпы сұрақты да осыдан бастағым келіп отыр. Не түрткі болды? Сізді тарих қызықтырды ма? Бұл кәдімгі кездейсоқтық. Өйткені менде ешқашан бұл тақырыпқа қызығушылық болмады, бұл тақырыптан жаңағы кітап тауып алып аударам деген ойыма кірмеді. Бір кезде соқтық, Оспан Батыр туралы материал ақтарып отырып, интернетте осы кітаптың атауын кездестірдім, сосын ары қарай қазбалап Amazon сайтында тауып алдым, ақштан. 56 жылы басылған кітап, одан кейін ағылшын тілінде басылмаған, Лондонда жарық көрген кітап қой 56-та. Соны алдыртып өзім үшін оқыдым басында, ол кезде жаңағы аудару керек дегенде ой болған жоқ, бірақ кейін қазаққа маңызды тақырып екеніне көзіміз жетті, сосын неге аудармасқа дедік. Басында орысшаға аударылды, ағылшын тілінен орысшаға аудардым. Орыс тілінде шығару ойда болған да жоқ, шынын айтқанда, тек ағылшыннан тікелей қазақшаға аударғымыз келді, бірақ қысқа мерзімде ондай маман таба алмадық. Сосын бәрібір қазақ тіліне аударатындар көбінесе орыс тілден аудара алатындар болды. Жарайды деп орысшаға аударды да, сосын ішінде саяси мәселелер көп болғандықтан, өзім саясаттанушы болғандықтан алғашқы тәжірибем осы болсын деп өзім аударып шықтым орыс тіліне. Ары қарай енді жаңа команда жиналып, 77 адамнан 3 аудармашы іріктеліп, олар орысшадан қазақша аударды. Аударма сапасына келетін болсақ, жаман емес деп ойлаймын. Орысша аудармасына Мурат Мұхтарұлы өзіп те жақсы баға берді, тұсаукесеріне қатысты, сондықтан кітап аударма жағынан жаман шықты деп ойламаймын. Жалпы Лаястың бұл кітабы 1956 жылдан бері неліктен аударылмады? Бұған бір саяси кедергілер болды ма? Меніңше болды, ол енді кеңес заманында аударылмайды. Кеңес заманда аударылмайтын, өткен енді коммунистік режимге қарсы қазақтың шайқасы көрсетілген, баяндалған. Қазір аударылмай жатқан себептігі ол біздің енді өзіміздің жалтақтауымыз деп айтуға болады, басқа себеп жоқ. Өткені мемлекет тарапынан көптеген кітаптар басылып шығады, мемлекет ондай қадамға бара қоймас. Өткен енді мына жақпен де доспыз, ана жақпен де доспыз деген саясат ұстанамыз ғой. Бірақ енді біз тәуелсіз баспа болғандықтан бізде ондай кедергілер жоқ. Жалпы кітапта баяндалған оқиғаның қазіргі уақытпен қандай да бір үндестігі бар ма? Енді үндестік іздейтін болсақ, ең алдымен мына былтыр бүкіл әлемді шулатқан мына Қытайда қайта тәрбиелеу лагерлері деген тақырып көп көтеріліп кетті. Кәдімгідей жаңағы батыс бақтарында, өзіміздің бақтарда көп айтылды, көп видеолар көрсетілді. Кітапта ол туралы ақпарат бар. Яғни 40 жылдардың соңында қызылдар Қытайға келгенде, олар да осы практиканы қолдана бастайды. Жаңағы кітаптағы қазақ кейіпкерлердің біраз да түседі сондай лагерлерге. Біраз айлар бойы болады, коммунистік партияның уставын жаттайды, басқа нәрселер дегендей. Қайта тәрбиелену деген тақырыпты қозғайды кітапта. Және де тағы бір параллель, енді ол кісілердің ұрпақтары Түркияда қазір әлі тұрып келе жатыр. Түркияда бар бұл қазақтар. Өткен жолы мына тамыздың ортасында мен ол жаққа барып, көште болған қазақтарды тауып алып, солардың ұрпақтарымен кездесіп, үлкен сондай күшті керемет видеоматериал жинап келдім. Құдай қаласа біз киносын дайындаймыз, документалды кино. Сөйтіп қаңтар айында қазақ көрерменіне таныстырамыз деп жоспарлап отырмыз. Түпнұсқаны кітапты Америкадан алдыруда қандай да бір қиындықтар болған жоқ па? Жоқ, Amazon сайтында тауып алдым. Amazon сайтында болды қиындық. Өйткені біз енді Америка үшін бір шалғайда орналасқан айтор стандардың біріміз ғой. Сондықтан Қазақстанға жібермеймін дейді. Ол бір кісінің қолындағы кітап қой, ол қайдан келген білмеймін. Кезінде бәлкім Америкада орналасқан кітапханада оны жаңағы не дейді, списать етіп тастаған кітап қалай түскенін білмеймін, ол жібермеймін дейді. Ол қиын, машақаты көп Қазақстанға жіберудің деп. Сосын ақшта тұратын бір таныс дос жігіт бар. Айттым, сені мекенжайыңа жіберсін, сосын бір сәті түсіп жатса, мына елге қайтып бара жатқан адамның қолына ұстатып жіберерсің кітапты деп. Сөйтіп сол жаққа жібердік, Вирджиния штатына. Вирджиния штатынан әйтеуір салып жіберді ғой. Күміс кітабың жарық көрді. Атыңыз шақырып тұр, иә? Жалпы іскерлік әдебиетті қалыптастыру арқылы жаңа буынды тәрбиелеуге деген мақсатыңыз қаншалықты нәтижелі болып жатыр? Енді нәтижелі болып жатыр деп айтылам. 16 жылы бұл кітап жарық көрген кезде, бұл кітапты енді өзіміз жаздық, жаңағы достарым қаражат жағынан көмек берді сол кезде. Сөйтіп шығарып, оқырманға ұсындық. Енді ол кітапты мына меломан дүкеніне алып барғанда, қазақ тілінде тек классика еді. Заманауи кітаптар болмады. Меломан дүкендерінен білесіз ғой, Қазақстан бойынша көптеген қалаларда бар. Бірақ содан кейін қазір көрсеңіз, Алматыда біріншіден кітаптар саны көбейді қазақ тілінде, ол дүкенде. Екіншіден мына жас қазақ оқырмандар да көп. Күні түні сол жерде жүреді кітаптардың айналасында. Бұл 3 жылдың әңгімесі ғана, 3 жылдағы өзгерістер. Күміс кітапты сол 16 жылы таныстырдық Алматыда, сосын Астанада, сосын Оралға келіп 17 жылдың басында таныстырып кеттім. Ақшта бапайдың батасын алып кеттім мына жерден. Сондықтан осындай бір тарихы бар кітап. Жастар кітапты көбірек оқысын, біздің өмір сүріп атқан заманда кітап оқудың маңыздылығы қалды ма деген сұрақтарға жауап береді. Қалса не үшін оқу керек, және де оқу техникасы қандай, қалай оқу керек, оқып алған біліміңді өмірде практикада қалай жарату керек. Міне осы туралы кітап. Фейсбукте жазбаларыңыздан байқап қалдым. Open mind болудан қорықпаңыз дейсіз. Жалпы кез келген кіші халық жұтылып кетуден қорқады, сондықтан жаңашылдыққа қарсы кер тартпа болса да дәстүрге қарай тарта береді депсіз. Олай дамымаймыз дейсіз. Жалпы бізді кері тартатын не, және даму үшін не істеу керек? Сіздің ойыңызша? Кері тартатын нәрсе білімсіздік, сосын енді білімді әрдайым жетілдіре беруге болады. Ол білімнің шегі жоқ болғандықтан сен әрбір сәтте надан боласың. Мысалға, бүгін білім қазбалайтын болсақ, ертең бүгінге қарағанда білімдірексің, ал бүгін ертеңге қарағанда надандығын көбірек болып тұрады. Ол әрдайым сондай процесс. Енді жаңағы ел араламаған соң, оқымаған соң, білмеген соң, кіші ұлттардың проблемасы әрдайым осындай да, біз жұтылып кетеміз, тілімізден айырылып қаламыз. Сосын біздің өзіміздің тарихи бэкграундта бар ғой. Жолып кете жаздадық, тілімізбен, дәстүрімізден айырылып қала жаздадық дегендей. Бірақ енді ол заман өтіп кетті ғой. Қазір қазақ өзінің тілін өзі дамытып отыр, өзінің дәстүрін өзі жаңағы паш етіп, жайып көрсетіп отыр. Ондай проблема жоқ, бірақ арылып open-minded деген жаңағы санаң бір ашық болу керек та жаңашылдықтарға. Мен өзім бірталай елді араладым, соның ішінде жаңа дамыған елдер бар, қарапайым адамдар, мен америкалықтар болсын, еуропалықтар, британдар болсын, араласқанда байқайтын, олар әрдайым жаңа нәрсеге ашық. Біз ақшқа бірде барған кезде 15 адам бардық, 15 адам 5-5-тен 3 штатқа бөліп жіберді, тақырыптарға байланысты. Мен медиа маман ретінде Вермон штатында болдым. Сол кезде 5 адамды 5 америкалықтың үйіне орналастырды. Мені Дон деген 84 жастағы бір америкалық ақсақалдың үйіне орналастырды, жатқызды. Енді мен сұраймын ғой, олар да бөлек бөлме болады қонаққа арналған. Дон деймді, ол жерде уже 10 күндей жатырмыз. Не үшін қабылдайсыз деп, маған дейін бір палестиналық келген, неміс келген, ресейлік келген, не үшін деймді, 84-тегі қария. Ол айтады, менде дейді қазір осылай әлемді тану мүмкіндігі бар дейді. Сен Қазақстаннан келдің, мен сенімен араласам, Қазақстанның қандай ел екенін білем. Палестиналық болса, Палестинаның тарихын білем. Ресейлік болса, Ресейдің жағдайын білем дегендей. Бұл ашықтық, қорықпайды, жаңашылдыққа, белсенділік жағынан да. Мысалға, әлі күнге дейін таңғалам, кеште 11-ге дейін телевизор қарап отыратын. Саясат, тарих, шоулар, сосын таңертең ерте тұрады, 5-те серуенге шығады. Велосипедпен серуендейді, жаяу серуендейді жаңағы көлдің жанында. Ал сенбі, жексенбі күндері сол қалада орналасқан ауруханаға барып, жаңа 84-тегі ақсақал волонтерлікпен айналысатын. Яғни үлгі алуға болатын тұстар. Иә, үлгі алуға болатын тұстар бұның барлығы. Қарап отырсаңыз, сондықтан ашық болған сайын ол қорықпайсың да. Бұған енді түрткі болған себепте ана ярка кросты тыйым салу Шымкентте, ол енді жаңағы Будданыкі, ол ЛГБТ-нің жасап отқандар дейді, бірақ ярка кростың ұйымдастыруына келетін болсақ, ешқандай да буддизм жоқ, ешқандай да ЛГБТ-нің нышандар жоқ ол жерде. Бірақ десе де бұл ақпарат жоқтықтан жаңағы осындай жалған бір тұжырымға келеді. Анау сол біздің жаңағы дәстүрімізге балта шабу үшін ұйымдастырып жатыр, немесе біздің жаңа жігіттеріміз құрту үшін. Ол кәдімгідей бір забег, жүгіру. Жүгіріп нетесің мынандай, сосын жүгіріп финишқа жеткен кезде жаңағы краска шашат болды. Бәрі жаңағы қуанып жатады, шаттыққа толы болып жатады дегендей. Мен өзім қатыспадым, бірақ достарым қатысқан еркек кросқа. Ешқайсысы буддист болып кетпеді, немесе ЛГБТ өкіліне айналмады. Сіз ұлттық кеңеске мүшесіз. Бұл сізге не берді және сіздің ықпалыңыз қандай? Маған ештеңе берген жоқ. Бәлкім өзінің ішінде жүрген нәрселерді еліміздің басшылығының алдында айтуға, жаңағы жеткізуге, жазып беруге мүмкіндік берген шығар. Бірақ енді бұл қоғамдық белсенділіктің бір түрі. Кейбір адамдар ойлауы мүмкін, бұған жаңа ақша беріп жатыр дейді, әлеуметтік желілер жазылған кейбір пікірлерді оқысаң, төбе шашың тік тұрады, өйткені жаңағы сатылып кеттің, мысалы сатып алды, үйтті бүйтті деген ешқандай ондай нәрсе жоқ. Бұның барлығы қайтадан білімсіздіктен, ақпараттың жеткіліксіздігінен туындайды. Мен өзім саясаттанушы мамандығым. 3 жыл сараптама орталықтарында жұмыс істедім. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтына қызмет еттім, мемлекет басшылығына талдау жасадым дайындап. Сондықтан менің білімім, мысалы, қазір керек болып қалды. Заңдарды талқылайсың, не өзгертуге болады жаңағы. Бізде енді көптеген мәселе жиналып тұр ғой бүгінгі күні. Сол енді заңды түрде, эволюциялық түрде не істеуге болады, қалай өзгертуге болады. Осымен айналысамыз. Менде енді популистік нелер жоқ, барып алып айқайлап шулайтын. Кітап оқуды насихаттап жүрсіз. Неге? Үстіңізге киген киіміңіздің өзінде жазу бар, я, кітап оқымайтын адам бір рет ал оқырман, оқырман мың рет өмірсіреді. Жалпы қазіргі кезде жастар оқуға тиісті деп санайтын он кітапты атап бере аласыз ба? Мен негізі бір адам мынандай кітап кез келген адам, сіз үшін көзқарасыңызды, пікіріңізді өзгертуге оқуға тиіс міндет дегеннен қашам өзім. Бірақ әркім ұнататын кітабын оқығаны дұрыс па деп те ойлаймын. Қазіргі жастар көбінесе бизнес, өзімді дамыту тақырыбында оқиды, сондықтан ол менің айтқан кітаптарыма келе қоймас. Мен 6-шы сыныптан бастап философияны оқыған адамында Марк Аврелийдің «Наедине с собой» кітабын оқыңыз деп айтам. Енді топ, қазақтың жаңағы топ 5, топ 3 тізімі бар ғой, Абай кіреді, басқасы кіреді дегендей, ол былай да түсінікті. Сосын бизнес тақырыбына келетін болсақ, бәлкім «Стратегия голубого океана» деген кітап бар. Сосын қандай Сенеканың кітабы бар, ол қайтадан философия. Адамның мінез-құлқы тақырыбына келетін болса, Конрад Лоренстің кітаптары. Осындай кітаптар, бірақ қаншалықты басқа оқырмандарға қызық болатын білмеймін. Сосын біздің шығарып жатқан кітаптарымызды оқу керек деп ұсынар едім. Ең маңызы, біз тек өзімнің жазған кітабы емес, баспамыздан бізден бірталай кітаптар шығып жатыр. Соның ішінде, міне Құдай қаласа, осы айдың соңына Бағлан Әбдірайымның да кітабы шығады. «Жегеттер квартетінің» әншісі өзінің жаңа «Ақ пен қара» деген кітабын жазды, бізге алып келді, біз баспагеретінде оны шығарып жатырмыз. Өте керемет кітап. Ол жерде өнер жолын көрсетпейді, ол жерде жаңағы ойынхана, ойын құмарлық дертінен қалай арылуға болады, осы туралы айтады. Бұған дейін елімізге тарап кеткен бірнеше сұхбатында айтты ғой, ойын құмарлыққа шалдықты, содан шыға білді деп. Кәдімгідей жолдарын көрсетіп жатыр. Бұндай кітаптарды жаңадан шығаруымыз керек. Мен қарап отырсам, жаңағы елімізде 350 мың адам ресми дерек бойынша осы ойын құмарлыққа шалдыққан екен. 350 мың деген. Яғни, осы кітапта жауабын таба алады, көп адам білмейді жауабын. Бір кіріп кетсең қалай шығуға болады. Амалбукс баспасының басқалардан ерекшелігі немесе бағыты қандай? Біз шығаратын кітап, ол біз нарыққа келгенге дейін қазақ оқырманның таңдауы көп болды деп айта алмаймын. Қазақ тілінде оқысы келсе, не классикалық әдебиет оқиды, не болмаса діннің айналасындағы әдебиет оқиды. Бірақ заманауи әдебиет болмады. Мысалға, бүгінгі авторлар жазған бизнеске қатысты, психологияға қатысты, өзіңді дамытуға қатысты әдебиет қазақ тілінде болған жоқ. Біз соны қолға алдық, бастадық. Енді көріп отырсыз, ақырындап жаңағы сел қозғалды дейді ғой, жаңағы өзгерістер байқалып жатыр. Осындай әдебетті береміз, яғни бұл әдебет бүгінгі оқырманға не береді? Бүгінгі оқырманға өзінің өмірін жақсарту, өзінің қызметінде номер бір болуға көмектеседі. Осындай әдебет қазақ тілінде тапшы еді. Енді ондай әдебет біртін-біртін қалыптасып жатыр. Жалпы қазір елімізде көптеген коучтар өз тренингтерін, кездесулерін, семинарларын өткізіп жатады. Бұған көзқарасыңыз қандай? Менің көзқарасым оң. Өйткені бір нәрсені түсіну керек. Біз қазір экономиканың түрі өзгеріп жатқан заманда өмір сүріп жатырмыз. Бәлкім, мына көп адамдар түсінбеуі мүмкін. Немене мынау көбейіп кеткен коучтар бұлар не үйретеді дегендей пікірлер де жоқ емес, көп. Бірақ десе де біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Ертеңгі күні, 10 жылдан кейін, 15 жылдан кейін көптеген мамандықтар жойылады. Өйткені олардың орнынан автоматика басады, жасанды сана басады. Сол кезде өзіңнің потенциалыңды аша білу. Сен роботпен немесе жасанды санамен қалай бәсекелестікке түсесің? Ертеңгі заманның экономикасы адаммен адам бәсекелестікке түспейді. Адаммен жасанды сана бәсекелестікке түседі. Яғни, бұл жағдайда адам қалай жеңеді? Яғни, өзінің потенциалын, шығармашылық болсын, кәсіптегі потенциалы болсын, соны жарата білу, жасай білу, енгізе білу практикаға. Міне, коучтар бәлкім осы бағыттарды қазірден бастап қолға алып түсіндіріп жатқан шығарына. Өзіңді аш, өзіңнің мына қырыңды аш, немесе қорқыныштан былай арыл деп. Оның түк жаман жері жоқ. Ашығанық, я, олар да нанын тауып жүр, бірақ меніңше олар нанын адал тауып жүр. Себебі білім беріп жатыр, бағыт көрсетіп жатыр. Осы нәрсе қазақтарға, енді бұл әлемдік тренд, қазақтарға да осылай тез жетіп жатқаны, ол көңілді кәдімгідей қуантады. Сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, я? Бала кезімнен философиялық кітаптарды оқып өстім, өзім саясаттануды жақсы көремін дейсіз. Сіздің ортаңыз қандай? енді менің қазіргі ортама келетін болсақ, бұл өте жауапкершілікті орта, сосын елдің қамын ойлайтын орта, уақытын бекерге ысырапқа кетірмейтін орта. Осындай адамдардан тұрады. Жанашырлығы бар, елдің ертеңін ойлайтын. Осындай ортада жүріп бізде пісіп жүрміз. Ортаны дұрыс қалыптастыру керек. Себебі мынандай жақсы орта бар. Әрбір адам өзінің ортасын өзі қалыптастыру керек. Коучтар да осыны айтады. Мен өзім коучтарға бағын сұрағыңызға келетін болсам барған жоқпын. Мен оқығаным бәрі сол жаңа философияда жатыр. Бұл коучтар енді сол баяғы 2000 жыл бұрын, 1000 жыл бұрын жазып кеткен философтардың айтқандардың көбісін адаптация қылады заманауи құралдарға сәйкестендіріп. Ал енді кейбір адамдарда ортасы дұрыс бола бермейді. Жаман жолға түсіп кетеді, жаңа жолдан да кетіп кетеді деген тура жолдан. Сондықтан ортаны қалыптастыру өте маңызды. Мысалға табысың да қалыптастырған ортаңа байланысты дейді. Егер сенің мына не дейді, бір сөз оқып едім. Сенің табысың дейді, сенің ең жиі араласатын 5 адамның табысының орташа көрсеткіші дейді. Осындай сөз бар. Ол рас болуы мүмкін. Ливерпул клубының фанаты екенсіз. Футбол интеллектуалдық ойын дейсіз. Басқа қандай әуестігіңіз бар? Мен өзіміздің айналымда жүрген ақауы бар монеталар жинаған жақсы көремін. Кәдімгі айналымда қолда жүрген 100 теңге болсын, 50 теңге болсын, бұл жерде біреуінде елтаңба басылмай қалады. Біреуінде жаңағы 100 теңгеде ортасы шетке қарай тайып кетеді. Немесе басқа да ақаулар болып тұрады. Мен сондай монеталарды өзім жақсы көрем. Мен оларды жинап бастағанда мына Қазақстанның коллекционерлері арасында бұндай өстік ондай бір көп емес еді. Қазір енді бұл кәдімгідей бір бағыт, нумизматикада жинаушылар саны көбейді. Сосын мына байқасаңыз, мына біздің жарнама объявление беретін сайттарға кірсеңіз де көбісі сатып жатады, бірақ бағаларын білмейді. 100 теңге таулатта 10 000 20-ға сатады, 20 000-ға деп, бірақ оны ешкім алмайды. Енді адамдардың бәрі іздейтін болды деген ғой, байқайтын болды. Сол 12-ші жылы бір қолыма кездейсоқ сап-сары 100 теңге түсіп еді. 100 теңге өзі сары және ақ қой. Не сары, неге сап-сары деп сұрастыра келе, осы брак деген нәрсенің барын түсіндім. Бұл енді брак деген әрбір нәрсені ерекшелейтін дүние. Бізде брак дегенді қайта көрсетпеуге тырысады. Жұмыста бір қателік болса көрсетпеуге тырысады, үйде бір не болса көрсетпеуге тырысады. Негізі бұдан да арылу керек деп ойлаймын. Өйткені біздің психологиямызда, біздің ділімізде, мәдениетімізде кейбір нәрселерді жаңарту керек. Мәселен, бір мына тұрған кесенің бір сәл сынығы болса, біз тастай саламыз, бір ырымшылдығымыз оянып кетеді дегендей. Ал енді жапондардың бір мәдениеті бар. Мына сынған кесені алады да 800 жыл бойы желім алады, бір өсімді көрсеткен Жапонияда. Соның желіміне алтынның ұнтағын қосады да, сынған бөлшектің бәрін әдемілеп жабыстырып шығады. Сонда әрбір кесе сынықтың арқасында, брактың арқасында өнер туындысына айналады. Яғни сен брак деп ысырып тастайтын болсаң, ол сондай бір көзқарас, бірден жасыру, көрсетпеу, ол барлық жерде көрініс тапқанда Қазақстанда бір нәрсе оқи қалса, бір кемшілік, оны көрсетпеуге тырысады. Ал бұл адамды күйзеліске алып келеді. Ашығын айтқанда, сен біреуді алдап жатсың, көрсетпей жатсың, өзіңнің қатеңмен жұмыс істемейсің дегендей. Жапондарда бұндай проблема жоқ. Кез келген жаңағыда кемістікті өнер туындысына айналдырады, өзінің ұтымды тұсыңа айналдыра біледі. Міне қазақтарда осындай бір ұтымды практикаларды бойына сіңірсе, ол нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Уақытыңызды бағалаймын деп айттыңыз, иә? Бірақ десек те футбол көруге көп уақытыңыз қияды екенсіз. Мен футболдың бәрін қарамаймын, мен тек Ливерпульдің ойындарын көрем. Мен басында санадым. Ливерпуль жылына енді бір 40-50-дей ойын ойнайды. Әрқайсысы 2 сағаттан болғанның өзінде ол сұмдық. Қанша сағат болып кетті? 3 тәулік, 4 тәулік телевизордың алдында, экранның алдында, телевизор емес, компьютерден көреміз ғой қазір. Компьютердің алдында үзбей қарап отырғандай да, 3-4 тәулік жылына 365 күн ішінде. Басында бір көп көрінді. Санап қарасаң. Сосын өзім үшін бұлай талдай бастады. Бұны не үшін көру керек маған? Шынымен уақытымды жейді деп. Сонда бір түсінгенім, Ливерпульдің ойындарын көрген кезде, жалпы сол футбол ойындарын көрген кезде, мен бақыт сезімін алады кем. Ол мені бақытты қылады. Яғни бақытты қылатын болса, оны қалдыру керек. Кез келген нәрсе сені бақытты қылса, ол болу керек сенің күн тәртібінде. Біздің ашық әңгімемізді қарап, тыңдап отырған көрермендерімізге жайық жастарына қандай тілек айтасыз, Мархабат? Жайық өңірінің, осындай керемет өңіріміздің тұрғындарына мен тек қана бақыт сезімін тілеймін. Әрдайым бақытты болып жүріңіздер. Осы кәдімгі күнде істеп жүрген істеріңізге береке біте берсін. Бір жаңа жолға түскенде ол жол кейін үлкен бір даңғыл жолына айналсын. Сол жерде көптеген мүмкіндіктер алдыңызда кездесе берсін деп тілегім келеді. Рахмет. Бақытжан, бүгінгі біздің студиямызға келіп, ашық әңгіме айтқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Лайым, жобаларыңызға жетістік тілеймін. Рахмет. Оқырмандарыңыз көп болсын. Көп рахмет сізге. Неке қымбатты көрермен, осымен бүгінгі ашық әңгіме аяқталды. Арнада дидарласқанша дін аман болыңыздар ағайын.